Бүгін Елордада қазақтың шығу тегі мен генеалогиясын зерттеуші қазақтан шыққан тұңғыш антрополог Оразақ Смағұлов пен ғалым Айнагүл Смағұлованың «Қазақ халқы және ата тегі» атты кітаптың тұсауы кесілді. Оның жалпы мазмұны ежелгі қазақтың атамекені, шығу тегі, тарихи биологиялық дамуына байланысты этноантропологиясы түркі тілдес халықтардың лингвистикасы талданған. Ғылыми еңбекте антрополог ғалым Оразақ Смағұловтың 50 жыл жинаған материалдар негізінде қазақтың келбеті, қан жүйесі, тіс морфологиясы, тері бедерімен қаңқа сүйектеріне жасалған салыстырмалы зерттеулері топтастырылған. Айта кетейік, қазақтан шыққан тұңғыш антрополог Оразақ Смағұлов биыл 90 жасқа толды. Осыған орай шара барысында ғалымға Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің құрметті профессор атағы берілді. Ал тарихшылардың ұлттық конгресі ұсынуымен және университет ғылыми кеңесінің шешімімен күлтегін медальде табыс етілді. Халқымыздың 50 ғасырлық тарихы барлығын әлемде тұңғыш рет дәлелденіп отыр. Енді сондықтан біз елімізде тұрып отқан басқа халқының өкілдері түсіне білу керек, қай елдің жерінде, қай елдің төрінде бұлар қызмет етіп тіршілік жасап отқан. Қазақ халқының бағы бар екен, егемендікті күн туып, оның осындай тарихы бас жазылып, биологиялық, генетикалық халқымның келешектегі өмірі ақ жол болып, мәңгі бақытқа бөлесін деген тілек білдіремін.